Каналға жазып кетіңіздер. Лайк басып, комментарий жазып қойыңыздар. Еще. Ұмытпай басыңыздар. Астында серый тұр, соны басып, басып тастаймыз. Дальше біз мына серый, о, қазір помит. Неше түрлі помит, соны бастаймыз. Бізде сағат. Кешке дейін боламыз. Кешке дейін түсіремін. Тәтеңді оятты. Мына үлкен шыбын да бар. Бірақ бізде. Бізде қыстың да шыбыны бар. Мына қыстың да шыбын. Үлкен шыбын. Мынадай дәуші. Бізде қазір ауылда деген өмір түсіреміз. Мұста бізде мынау ауылда құмырсқа әрбір жүр. Ана жерде сиыр отырады. Ана бұл сиырды ана жаққа барып сүзіп деп та. Көңілге салмаймыз деп. Ата машинасын алға жуғанбыз біз. Мен де жуғам, бірақ оны көрсетуге амал жоқ енді. Амал жоқ енді ол. Ертең тағы да жаман болып қалады ғой, соған сүт те саламыз қой. Ата машинасы тоже әдемі біздің машинамыз. Ауылда қыздар көп негізі. Ауылда қыздар көп қой. Үлкен қыздар мен де ойнап жүрмін. Әже, ана ше, нағашы әжем үйіне барсам ше, обедте ше, иә, тамақ ішетін кезде ше, тамақ ішіп болғанда көшеге шығып ойнайын десем ше, балдар, қыздар тез-тез шығып алады да, соған Монти Сонти деп айқай, қайта қайта айта береді ғой. Мазақтай бере ма? Иә, Монти Сонти Өздерің деп. Сонти понти демедің ба? Айттым, айта береді. Айттым, айта береді десе. Қыздар, балдар көп сияқты. Балдар да айтады, қыздар да айтады. Жеткіздіңіз ме? Иә? О, айтпашы менде бір зат бар. Патроныңызды басыңыз. Патроныңызды бассаңыз, Баспасаңыздар, әйтпесе ақша болмайды. Комментарий басыңыздар, болады ақша. Негізі бізде көп подписка жинау керек. Одан кейін барып бізде не болады? 2 подпискада 4 подписка керек. Тосын. Он бес. Тосын бес подписка, одан кейін 2 подпискада 4 подписка керек оған. Қазірден бастап видео. Күніге видео, күніге видео. Бізде. Мына құмырсқада бір ал бес қызылы үйінде машина шықпайды. Күнге де шықады, күнде шықпайды. Біздің босеңіз түнімен ұйықтамайды. Сонда да ұйқы қанбайды. Ә? Біздің босеңіз атын айтайын ба? Боси. Боси. Боси деген ұйықтамайды. Өзі бізде компот табамыз. Иә. Әдем компоттарды жуып отырса, кеше жаман болып қалады енді ғой. Боси тістемейді біздің Боси. Тиген адамдарды тістейді. Жауып, подробныйға басып қояды. Жаман тісе ауылда болған сөйтіп түсу керек. Біздің үйіміз әдемі. Біздің үйіміз үлкен ғой. Адам үйі үлкен. Бізде. Тоғыз қойған шығар су. Күліш. Лайк бас. Тоғыз деп қойыпты ғой мына су. Әже су тоғалайын деп қалды. Қазір ағып жатса, әжем айтасың. Негізі әжеммен атам мағанмен малалыққа көйлек әкелді. Оны қазір үйге кірем. Әжеммен бірге сол кезде көрсетіп боламын оны да, достар. Бізде қазір осындай, бізде мамамыз да видео түсіреді, қыздары да видео түсіреді. Уже лайк басып, комментарий жазып ұмытпаңыздар. Астында серый тұр, соны басыңыздар. Бізде астында серый болады тоже. Бізде астында уже серый болып тұр ғой. Қызыл да серый деген. Басқа не болады? Мына өлік па, мам? Өлік пен ши ма? Ши арасы. Қызыл деп басыңыздар. Өйстіп әжем істейтін болады. Бізде әжем көп банка жапады. Күнде Міне, ұмытпайды. Банка түсір, достар. Әжем банка жапты. Өрік пен шие деп жіберші. Қазір ертіп істе. Достар, міне, әжем деген не деген банка мынау. Неше екенін санаймыз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты. Алты киям бізде. Алты киям. Мынау не жуатын ғой? Тап-таза болатын, кеше жуатын. Әжем осындай банка. Тағы да бір банка, тағы да бір банка. Қазір оларды жубасын. Әжем көп банка. Алты, ой, жеті. Жеті, алтыны айтып қойдық ғой. Алтыны айтқан жоқ. Мына алты болады, короче, достар. Тағы да бір банка бар бізде. Міне, бізде осындай көп банка бар екен. Әжем күшті күшті неге істей береді мынандай. Неше? Өлік, шие, компот. Компот ішкенде бәші так.